Ел тынса, Ақтөбеде өткен ғасырдың басында жасалған тал бесік бар. Оған қанша баланың бөленген таппасып айта алмаспыз. Бірақ белгілісі бесікке бірде бір шеге қағылмаған таза талдың өзімен байланып жасалған. Тәрбиенің бастауында тал бесік бабадан қалған қасиетті мүлік деп қадірленеді. Қазақтың ырымы атасы жатқан бесікке бала, немере, шөбере, шөпшек тіпті туа жатына дейін бөленеді. Берекелі бесік туралы алдағы репортажда. Бір қасиеті бұл бесікке бөленген бірде бір бала шетінемеген. Жасалған натура 80 жыл болыпты. Аманжолдар әулетінде шыр етіп дүниеге келген сәбидің бәрі осы бесікте жатқан. Шүкір бәрі аман есен ел қатарына қосылып ер жетіп бой жетті. Арғаталары сол заманда ауылдағы туыстас шебер бауырларының біріне жасатыпты. Дәл осы бесікті жасағанда бұрынғының шебері талағашын кеспей, иіп жасаған. Жалпы қазақ бесікті жасағанда қайың мен қарағайды арша мен талды пайдаланған. Тал бесік деп аталуының сыры да сонда. Әулеттің үлкен келіні Базаргүл апай жаңа түскен келіндерге бесіктің қасиетін айтып отырады. Тазалығы өз алдына баланың ұйқысы тыныш. Желдің өтінен, жердің сызынан сақтайтын нағыз қорғаныш. Дүниеге балдар әкелген мен келіндер осы бесіктің құндылығын, қасиетін біледі. Ең бірінші базардан еш жерден бесік сатып алмайды. Осы бірінші роддомнан келгеннен кейін осы бесікті алдыртып салады. Салып жатады, екі жасқа келіп тағы кетіп жатады. Сонымен балдарымыздың енді сол 15-20 баланың өзі уже әрқайсысында 3 баладан, 4 баладан жатып шығып жатыр сол балдарымыздың бәрі. Қазір бұл бесікте 2 айлық Батырхан тербеліп жатыр. Әжесі бесік жырын айтып тербетіп отырады. Түнде міндетті түрде саламыз бесікке. Бесікте бала тыныш ұйықтайды және таза. Келесі балдарым болса да енді бұйырса осы бесікке жатқызам деп ойлаймын. Аманжолдар әулетінен кімді сөйлетсеңіз де бесіктің тек пайдасы туралы айтады. Салт дәстүрді дәріптейтін ұлт жанашырларының пікірінше, мұндай бесік балаға тазалық, алаңсыз ұйқы сыйлайтын теңдесі жоқ мүлік. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан.